Қайырлы кеш, қадірменді көрермендер. Ассалаумы ғалекум, ардақты ағайын. Қазспорт арнасы назарларыңызға Олимпиад Қазақстан Кубогы ойындарын көрсетін әрмен қарай жалғастырады. Бұл 5-ші тур және біз Ақтөбе қаласындағы жергілікті Қобланды Батыр атындағы стадионнан репортажды бастап отырмыз. С тобы жергілікті Ақтөбе командасы Мақтааралды қабылдайтын болады. С тобы екен айтып өттік. Және бұл жерде команды Андрея Карповича. Литовщик выставляет стенку из двух игроков. Все остальные отправляются уже в штрафную площадь. Разумеется, сейчас Мақтаарал главное отбиться. Тем более, опять же, быстрый гол может серьезно подпортить планы. Балашов разыгрывает. Играет сразу же на Шамко. И удар от Дмитрия, но он летит чуть выше перекладины. Однако еще и рикошет был угловой. Линейный пас. Опять. Мақтаарал пытается играть компактно, поэтому поднимается линия обороны. Классно проброшен мяч. Можно Алвиш отыграть. Но можно было бы отыграть. И получается, это все равно передача, которая не находит адресата. И одержит две победы в оставшихся турах. Они максимум наберут 8 очков. То есть их соперник это Тарас. Ирланов Касым қазір өзінің айбалаңында позицияға таласуда. Тағы да биік емес, орта шашылған және қақпаға тура соққы. Бұл соққыны... Вот какое преображение. Мақтаарал фаворит в кубке. По крайней мере, в своей группе. Красиво получилось кинуть мяч. И тут уже нужно справляться. Нужно находить варианты. Дальний удар. Покатилов выронил мяч. А вот Каримов не поверил, что может случиться какой-то фейл. Стаста, бірінші мәрте жақсылап тұрып ойынға араласты. Міне, алыстан жасалған жақсы соққы Мақтаарал командасының ойыншылары. Ақтөбе командасының жауабы Шина қарқын алды. Жылдамдықты үдете түсті. Айбалаңда Шина соққы. Әлсіздеу дегенмен шабуыл жалғаса береді. Ал қазір офсайт, офсайт. Ешқандай да бұрыштама, пенальти туралы бұл тұста әңгіме жоқ. Шина тепкеннен кейін Сердер Сердеров, ресейлік шабуылшы, ойыннан тыс қалған екен. Таңжарықов арқылы Руслан енді ортаға қарай. Сердеров және Арман Кеңестің тепкен добы қақпадан. Подача вновь скорее на ближнюю штангу получилась. Шина. Вот в плане физики он уступает соперникам, что мы еще до этого видели. И не раз. Шамко смахивает мяч. Так получается на жулпу. Шина. Можно простреливать. Нет, он бьет в ближний. Причем заряжает. Пытался поднять мяч. Пробить под перекладину. Но тут важно было попасть в створ. Литовщик, по-моему, еще и убрал руки. Да. Видя, что в цель мяч не летит. Тут оживляется публика. Понятно. Балашовтың асырған пасы және соңғы сәтте Руслан Юдинков алып шықты. Бұл жерде қателік. Своевременно Сердеров. Нужно вставать быстрее жулпе. Шамко. Шина. Любимая для него ситуация один в один, но стягиваются игроки навстречу. Удар в дальний угол, и Шина открывает счет в этой встрече. 1-0. Точный удар в исполнении Алвиш до Сантоса Рожерио. Сколько передач там потребовалось Ақтөбе, чтобы доставить мяч до 9 номера. И там уже Алвиш оказался в очень выгодной ситуации. На замах разобрался с соперниками и нанес удар в дальний угол. Привычно он уже по первому тайму это делал несколько раз. Но где-то выручал литовчик, где-то сам Шина попасть просто-напросто не мог в створ ворот. А тут все сложилось, сошлось. Все звезды, как говорится. Алвиш вот здесь вот. Замах ушел от Юдинкова, который, наверное, должен был занять соседнюю позицию с партнером вот так по ширине. Вместо этого он оттолкнул Диржона Рипо. Полез сам на Шину и по итогу просто-напросто упустил момент. Ну, зная, наверное, привычки. Вот
вот этот отскок. Да, понятно, что Литовченко сложно было, он не видел момент удара. Может быть, Ножинка и отменит. Какие-то основания у него есть, посмотрим. Он смотрит Варда и отменяет гол в этот момент. Считая, что как раз-таки Цердеров и помешал Литовченко, точнее, не дал ему возможность взглянуть. Осындай жанкерлер болса екен деп. Ох, Билал Сибайхи. Нино Янковичтің стилінде, Зринский командасының. Өткен айбаланың ішінде қарбалас көп. Билал Сибайхидің асырған пасы. Қорғаушылар бірінші жетті. Қыбырайда таласқа түсті. Ох, тағы орта тұстан соқ беді. Бірақ қақпадан кейс кеткен бұл жерде. В первую очередь обороны занимается он. Жан-Али Пайрус, можно пойти соперников, можно пасовать налево. Видит ли он в конце концов этот вариант, доставляет мяч все-таки. И можно пробить. Рикошет последовал. Я понимаю, вот так вот. Андрей Карпович болса, үш тыңойыншы шығарған болатыны. Бруно қазір оңға қарай берген жақсы пас. Мақтаралдың шабуылы айбалаңның ішінде. Және Сағи Советтің тепкені. Стас Покатилов. Браво, Стас. Айдара білді. Да. Тек тұр. Бұрыштама. Шинаны көрсетуде. Жұлпа бар бұл жүрде. Қыбырай бар. Айбалан қасырылған. Бас, бас пен соққы. Артура Жұлпа тарапынан жасалған соққы еді. Ал чемпионатта өндіріп ойнай алмай жүрген Мақтарал командасы бүгінде оқ алыстан бақытталған соққы еді. Ура. Самородов. Қақпадан қиыс кетті. Өндіріп ойнай алмай жүрген Мақтарал командасы жорықты осы Қазақстан кубогінде жалғастырады. Қазір тағы да бір шабуыл. Максим Самородов. Самородовтың соққысы. Литовченко және ой-ой-ой-ой. Шина қандай мүмкіндікті мүлт жіберді. Рожерио Алвеш дайын асқа тік қасық еді ғой. Алвеш үшін сол аяғымен тепті де қақпадан қиыс жіберді. Офсайдта болуы мүмкін еді, бірақ қарайтын еді ол жағдайды әрине. Бірақ бәрібір де бұл мүмкіндікті Рожерио Алвеш дұрыс пайдалана алмады. Ойынды тоқтата алмайды. 5 ойыншыға мүмкіндік берілген, бірақ 5 ойыншыны 3 мәрте ғана тоқтатып алмастыру қажет. Терапонтов бұған дейін 2 рет тоқтатты. Самородовтың асырған добы. Қазір қарбала соққы және гол! Темірлан Ерланов! 85-ші минут. Ақтөбе командасын алға шығарды. Самородовтың шығарып берген тамаша пасы. Темірлан Ерланов керек кезде, керек жерден табылды да түйіндей білді. Сергей Литовченко болса, бұл баспен жасалған соққыны қайтаруға еш қауқары болмады. Артем Разганюктың үстінен өтіп кеткен екен. Бейгірек секірген жаңа ғана алаңға шыққан Драмана Конне де қателікке. Есеп 1-0 Ақтөбе командасының пайдасына. Руслан Юдинковтың көтеріп биік асырған пасы. Әлібек Қасым бірінші жеткен. Таласы ары қарай жалғасуда. Және пас өтпей қалды. Және матчта өз мәресіне жетті. 1-0 Ардақ Тағайын жалғыз голдың авторы Темірлан Ерланов. Осы жалғыз голдың арқасында Ақтөбе командасына әлі де үміт сыйлап тұр. Үміт сыйлады өйткені. Бес ұпай болды Ақтөбе командасында. Енді бұл команда Тараздың ұпайдан айырылған тілейді. Тобылға қарсы кездесу өткізеді.